ерекше кейіпкер Гүлім Құрманбаева. Паралимпиада ойындарының күміс жүлдегері. Ең алғаш 2016 жылы пауэрлифтингтен алтын еленген. 2017 жылы Атырау қаласында өткен спартакиадада 3 алтын, 1 күміс медаль алған. Ендеше қарсы алыңыздар. Гүлім ханым, қош келдіңіз. Қош келдік. Құттықтаймыз жеңісіңізбен. Рахмет. Әрқашанда жеңіс төрінен көрдіңіз. Көңіліңіз қалай? Тамаша. Ақтөбеден арнайы келіп тұрсыз. Иә. Yeah. Ал Гүлім, жақынырақ танысайық. Спорт жолына қалай келдіңіз? Қандай да бір кедергілер болған шығар? Өз аузыңыздан ести тұрсақ. Негізі мен спорт жолына 2015 жылы паралимпиада жарысына қатысқам, жеңіл атлетикадан. Сол жылы үш күміс алдым, ең бірінші жарысым. Ол жарысқа жетелеген бапкерім Гүлмира Аманжолқызы. Сол жарысқа барған кезде қазіргі таңдағы пауэрлифтинг тренер бапкерін көрдім. Бидюшкин Сергей. Сол кісі өз командасына қосуға ұсыныс берді 2015-те. Сол 15-тен бастап уже пауэрлифтингпен де айналыса бастадым. Сосын ең бірінші шыққан жарысым 2016-та Алматы қаласында болды. Апрель, сәуір айында. Жалпы отбасыңызбен таныссақ, неше баласыздар, ата-анаңыз? Отбасымызда негізі 5 ағайын біз, үлкен ағам қайтты, енді қазір 4 ағайын, бір әпкем, 2 ағам бар, ата-анамызбен бірге тұрамыз. Ерекше туылған жандардан өзіңізсіз бе, әлде бауырларыңыздың да арасында өзіңіз сияқты ерекше бойы кішкентай адамдар бар ма? Жоқ, жалғыз тек мен. Папам жақтан, мамам жақтан да жоқ, тек мен туылдым. Бұны жалпы себебі неден болған екен? Зерттеп көрдіңіздер ма? Себебін со білмеді. Негізі бала кезімізде апарды, анда мында көп. Спортта белсендісіз. Жалпы бұл кімнің еңбегі деп ойлайсыз? Негізі енді бірінші Алланың көмегі, екінші ата-анамыздың. Негізі мен школ кезде оқығанда, мектеп кезінде спортқа қатыстырмады. Енді бала кезде мүмкіндігі шектеулі болғасын, справкамен қатыстырмай. Негізі сол уақыттан армандадым спортшы болуды, бірақ білдіртпедім. Сосын өсе келе ауылдан қалаға көшіп келген кезде Ақтөбеде не бар, қоғам бар, мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған. Сол жаққа келген кезде уже өзімді тани бастадым кім екенімді. Өйткені ол жақта көптеген мүмкіндігі шектеулі жандарды көріп, өзіме шүкір еттім. Енді жалпы өзіңіздің бітім болмысыңыздан бір ұялған, қысылған кездеріңіз болды ма? Негізі болды, яғни ол школ мектеп кезінде көп болды. Мектеп кезінде. Қазірден енді қалаға көшіп келгесін, қоғамға тіркелгесін уже ондай нәрсе ұмытылды. Сол қиындықтарды қалай жеңдіңіз? Негізі өмір сүре келе алдына қиындық туа берген сайын адам күші келіне бастайды екен. Адамдармен араласқан сайын өз өзіңе шамал күш жинап, Алладан күш қуат сұрайсың. Достарыңыз бар ма? Достарым бар, бәрі де мүмкіндігі шектеулі достар көбісі. Yeah. Өзімнің группам бар, ашқан, яғни дерзкий жандар деп өзімізше атап қойдық. Қандай жандар? Дерзкий. Дерзкий жандар деген группасы бар екен. Иә. Оның ішінде, яғни ол дерзкий жандарда, иә, қанша адам бар және де кімдер олар? Ішінде негізі 21-22 адамдай бар, өзім сияқты тағдырлас жандар. Тағдырлас, аха. 20-21. А басқа да группалар бар енді, ол бөлек. Сіздің жасыңыз нешеде? 30-да. 30-да. Тұрмысқа шықпағансыз? Иә. Тұрмысқа шығу жоспарда бар шығар? Негізі бар, иә, жоспарда. Енді ол жағындағы қандай жаңалық өзгерістер болып жатыр енді? 2 жылдан бері енді сөйлесіп жүрген адам бар, Шымкенттікі, ол да тоже тағдырлас адам. Тағдырлас, иә. Енді? Енді сол кісіге сәтін салса, сол кісімен бірге отбасын құру ниетіміз бар. Ниетіңіз бар, тамаша, бәрекелді, бізде тілектеспіз. Ал енді ол кісі сіздің жүрегіңізді несімен жаулады? Ол кісі де осындай спорт шебері ма? Жоқ, ол кісі негізі садаққа қатысқан. Қазір енді пока тоқтатты әзірше. Ол кісімен жаңа ортақ группалар бар ғой. Қазір сол группаларды танысқанбыз. Енді ер мінезділігімен ұнады. Жігіт десе жігіт. Ол кісінің жасын сұрауға бола ма? Ол кісі 28-де. Сізден яғни жастау екен ғой. Тағдырлас болғанда ол кісінің де бойы кішкентай ма, әлде басқа жағынан ба? Жоқ, ол кісі қол арбада отырады. Қол арбада отырады. Жарайды.
Енді бір-біріңізбен сонда былай тек хат арқылы, СМС арқылы, телефон арқылы байланысасыздар ма әлде? Жоқ, бастап. Оқысы Шымқалада тұра ма сонда? Иә. Бастақ кезде енді телефон арқылы байланысыта жүрдік. Шымқалаға негізі біздерде жылына бір рет көмек беріледі санаторияға тегін ем алуға. Сол кезде Шымкентке түсетін көбіне. Шымқалаға сол кезде барған кезде кездесеміз. Сосын өзім жайлы жеңіл атлетика жарысына да шығамын. Сол кезде де Шымкентте оқып қалады кей кезде. Көбіне іссапар Шымкентке бұрып тұрады дейсің. Ол да тегін емес шығар мінекей. Енді қыздар арасындағы әңгіме ғой енді. Білгім келіп тұрғаны, ол кісінің жаңағыдай арбаға танылған деп тұрсыз. Қиналып қалмам ба деген қорқыныш, үрей болмай ма сізде? Жоқ, ондай болмайды. Өйткені қорқынышпен өмір сүрсең енді өте қиын болады да. Негізі алдыға қойып мақсат тек жеңем деген үмітпен жүру керек. Тамаша, тамаша, қошемет болу керек. Иә, осы жерде енді тағдырлас деп жатсыз. Экранның әр жағында отырған тағдырлас, өзіңіздің құрбы замандас, білмеймін енді сізден жас жандарға қандай тілек айтасыз, қандай тілек білдіресіз? Тілек негіз айта берсе өте көп, жүректен шыққан. Ешқашанда мұңаймаңыздар. Қазіргі уақытта негізі көп адамдарды интернет желісі алып кеткен да. Өйткені үйлерінен шыққысы келмейді, интернетте отырай бергісі келеді 24 сағат бойына. Оған отырмай жұмыс жасап, басқа да іс шаралармен айналысу керек. Қол өнер, өнердің барлық түрі көп қой дейсіз ғой, бәрімен айналысу керек. Бәрекелді, белгілі спорт комментаторы Ермұхамед келіп отыр екен. Мырза, қош келдіңіз. Сонымен бүгінгі біздің қонағымызға айтар пікір, ұсыныс тілегіңіз болса? Ешқандай енді алып қосарым жоқ, барлығы да тамаша, сұхбатты бағанан бері тыңдап отырмыз. Енді бұл жерде алып бара жатқан жаңағындай бір кем кетік нәрсе жоқ деп ойлаймын. Мысалға сіздің бойыңыз кіші болғанмен мен бойым ұзын мысалы. Мен 9-шы сынып оқыған кезде мен бойым 1.90 болып кетті. Ол да мысалға маған қатты кедергі келтірді. Әлі күнге шейін кедергі. Комплекс болды ма сізде сонда? Иә, кедергі келтіретін жағдайлар өте көп. Мен мысалға сыныптастарымның барлығы бойым мына жерінен келеді енді кеудемнен. Сізді тұрғызсам бола ма? Иә. Ой, мінекей, қандай комплекс, керісінше тамаша емес па? Өмір деген қызық, иә, аласа бойлар шіркін ұзын болсам дейді. Сол ғой, сол ғой, адам ешқашан өзі тойымсыз келеді ғой, сондықтан бір адам былай жаратылады, бір адам былай жаратылады, оннан ешқандай комплекс жасаудың керек жоқ екен. Мен мысалы енді сол кішігірім автокөліктерге отыруым қиын. Содан кейін мына қаланың ішінде кішігірім автобустар болатын бұрын. Соларға міне алмаймын. Мінсем басым былай еңкейіп қалады төбесі, отырсам аяғым былайынан сыймайды. Маған арналмаған былай жатқанда. Сондықтан осындай қиындықтар бар. Көп деген жағдайлар бар. Енді бір жағынан кемшілік деп те айтуға болмайды. Сондықтан әр нәрсе болады өмірде. Сондықтан ешқандай мойымау керек жалпы. Енді сіз белгілі спорт комментаторысыз, жалпы Гүлімнің осы спорттағы болашағын қалай елестетесіз? Бұл бір табыс көзі деп айтуға да бола ма? Енді мысалға қазір көптеген жарыстар өтіп жатыр, бұл жалпы спорт, әлемдік спортта мынандай қағида бар. Қазір ешқандай бөлінушілік жоқ. Мысалға Қазақстанның өзі алып қарайтын болсақ, бірінші орын алды, Зульфия Габидуллина алды, алтын алды Рио паралимпиадасында. Оларға да 250 мың доллар төленеді. Данияр Елеусіновте жеңіске жетті, оларға да тура сондай. Ешқандай бұл жерде айырмашылық жоқ. Айырмашылық жоқ. Деп, барлығы тең, сондықтан да ешқандай оны бөліп жаруында алып бара жатқан ештеңіз керек жоқ деп ойлаймын. Жақсы, рахмет сізге. Ал мынау ауыр көтерме бойың өспей қалады деп өстік қой. Мынау сіздің осындай ауыр нәрсені көтеру арқылы одан сайын бойыңыз кішірейіп қалады, не болмаса отырып қалам деген бір қауіп жоқ па? Жалпы медициналық тұрғыда қалай? Негізі енді өспейтін бой өскен жоқ. Ендігі өмір енді дальше өмір жалғастыру керек қой. Иә. Боларыс болды дегендей. Бірақ бұл әңгімеге негіз сенбейсіз? Ауыр көтергеннен бой отырады дегенге. Енді ол оған сенбеймін негізі. Және одан бөлек сіз болашақ анасыз. Иә. Жалпы медициналық тексерулерден өтіп тұратын шығарсыз. Негізі үш ай сайын тексеріп тұрамыз. Ешқандай қауіп жоқ. Жоқ, негізі. Денсаулығыңыз жақсы. Шүкір, олай болса тағы да Гүлімнің құрметіне қошемет, және Гүлімнің өнеріне кезек берейік, құрметті көрермен. Сонымен
сахна, құрметті ана мен баланың көрермендері, біздің сахна төрінде ауыр атлетикадан спорт шебері Гүлім Құрманбаева. Қошеметтеріңіз, келіңіз Гүлім. Біздің Гүлімнің иығына мынандай ауыр зіл темірді салып көмектесу үшін мен спорт комментаторы Ермұхамед Мәуленді шақырамын. Келіңіз, бір көмегіңіз болсын. Ал біздің құрметті көрермендер осы кезде ду-ду шапалақ көрсетіп қолдап отырады. Ғайлыма, ал кеттік. Сонымен, неше рет көтересіз өзі? Негізі мен 80 көтересіз. А, 80? 80 көтерем дедіңіз ба? 80 көтерем. Ал жақсы, ана мен балада енді 80 көтеріп қажет жоқ, онша уақытымыз жоқ. Сонымен қанша көтерсің? 2 рет жетеді. Жоқ, 2 рет болады. 2 рет, жақсы, кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес болды. Рахмет, рахмет, рахмет. Сіз екі деп алып, өзіңіз ары қарай көтеріп атысыз, көтеріп атысыз. Мен жаңа өзімше көтергім келіп, былай әрекет жасап едім, мүлде мүмкін емес. Не деген ауыр. Ауыр, иә? Ауыр. Жақсы, ду қол шапалақ сіздің құрметіңізге. Гүлім, енді айтып жатырық қой бағандан бері, сіз көп деген жандарға үлгісіз. Сіздей жандарға көрген кезде, сіздей жандармен сұхбаттасқаннан кейін, менің өзім кәдімгідей күш, жігер, қуат, шабыт аламды. Сондықтан да әлі де сіздің жетер жетістіктеріңіз алда деп сенеміз. Бағдарлама атынан, өз атымнан тілектес, біз армандарыңыз орындалсын.